Армысыздар, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұл-бұл қалнар қызы. Қазір көретіндеріңіз. Теміртауда бір мезетте 36 әскери қызметкер шұғыл түрде жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылды. Азаматтардан қандай инфекция анықталған? Жаңа оқу жылына 10 күн қалды. Алайда Қызылорда облысындағы бір қатар мектеп қыркүйекке дайын емес. Жөнде жұмыстары неге бітпеген? Алматыда инклюзивті ортаны дамыту тұжырымдамасы талқыланды. Қалада қанша мектеп ерекше қажеттілігі бар балаларды біліммен қамтуға қауқарлы. Қарағанды облысына қарасты Теміртаудағы әскери бөлімде 36 қызметкер жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылды. Ұлттық ұланда жұмыс істейтін олардың 31-іне ішек инфекциясы диагнозы қойылса, қалған 5-еуі жіті респираторлық вирустық инфекцияны жұқтырған. Қазір азаматтардың жағдайлары бір қалыпты. Аталған оқиғаға қатысты қызметтік тергеу басталды. Қазақстанға жыл соңына дейін шеттен бидай әкелуге тыйым салынды. Мұндай шектеу бүгіннен бастап күшінеді. Ауыл шаруашылығы министрлігінің таратқан ақпарына сай, биыл жарты жылдың ішінде 1 300 000 тонна бидай өзге мемлекеттен кіргізіліпті. Бұл іс жүзінде 2023 жылмен салыстырғанда импорттың жылдық көлеміне тең. Ал Қазақстанның ішкі нарығында былтырғы егіннің бидай қоры жеткілікті, сондықтан өнімді импорттауға шектеу енгізу туралы шешім шығарылған. Сыр өңірінде ғарыштық мониторинг арқылы 98 заңсыз қоқыс алаңы анықталған. Қала маңында бей-берекет қалдық төгіп, экологияны ластағандар көбіне құрылыс заттары мен пластикалық құралдарды қалдырыпты. Мәселен, жыл сайын ел аумағында шамамен 5 миллион тонна тұрмыстық қалдық шығарылады десек, оның 24% ғана өңделеді екен. Өз кезегінде бұл табиғатқа орасан зор қауіп төндіріп тұр. Ал жоғарыда айтқандай, заңсыз аумаққа қоқыс төгу жағдайды тіпті күрделендірмек. Сол үшін Қызылорда облысында анықталған 98 заңсыз полигонның 81-і жойылыпты. Қазір өңірде мұндай алаңдармен күрес белсенді жүріп жатыр. Рұқсатсыз қалдықтар орналасқан жерлерді қашықтан зондтау түсірілім қызметі арқылы 2018 жылдан бері қызмет көрсетіліп келеді. Соған сәйкес 2024 жылы Қызылорда қаласы 50 км радиус аумағында 98 рұқсатсыз қалдықтар орындары анықталды. Биылғы жылы жергілікті атқарушы органдардың күшімен қазіргі таңда 81 рұқсатсыз қалдықтар орны тазартылды. Жалпы 8 айдың көлемінде қаламыздан 4,5 тонна күл-қоқыс шықты. Ақтауда жылыту маусымына дейін 4 шағын аудандағы жылу жүйесі толық жаңарады. Жоспар бойынша жалпы ұзындығы 3,2 шақырым болатын жылу құбыры ауыстырылуы тиіс. Қазір коммуналдық мекеме жұмысшылары 1 шақырымдық бөлікте монтаж жұмыстарын аяқтады, ал келер айда жүйені гидравликалық сынақтан өткізу басталады. Айта кетейік, Маңғыстау облысында 15 қазаннан бастап елді мекендерге жылу қосылады. Өңірдегі тілші тақырыпты толықтырсын. Былтырғы жылу маусымы өңір үшін үлкен сабақ болды. Екібастұздағыдай үлкен апат болмағанымен сол күйге жетуге ақтаулықтардың сәл-ақ қалған жасырын емес. Әр жерден құбырлар жарылып, көп қабатты үйлер жылусыз қалып жатты. Оған бір ғана себеп желінің тозығы жеткендігі. Бұл 27-ші ықшам ауданы. Мұнда да жылу құбыры былтыр бірнеше рет жарылып, тұрғындар қыста бүрсен қағып шыққан. Жылдағыдай жағдай қайталанбай, биыл мәселе шешілуі тиіс. Сол үшін мамандар тозған құбырларды қазып алып, орнына жаңасын төсеп жатыр. Жұмыстың көптігіне байланысты біз қазір 40-тің аяғына дейін 6 күндік жұмыс күнімен жұмыс істеп жатырмыз. Бір күн демалыс, қалған дүрі 6 күндік демалыспен жұмыс істеп жатыр. Қазіргі біздің алып жатқан құбырларымыз осы шағын аудан болғалы мысалы 30 жылдың үстінде тұр ғой. Сол бұлда қазір осы тұрғанда 30 жылға жоспарланып тұр енді. Ақтаудағы жылу, ауызсу және кәріз жүйесінің күтіміне мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын жауапты. Мекеме басшысы Ислам Үсеновтің айтуынша, биыл 11, 11-ші А, 13 және 27-ші шағын аудандарда жылу құбырлары ауыстырылады. Қалған аймақтардағы жұмысты келер жылы жалғастыру жоспарланыпты. Осы микрорайондарда жылыту маусымдарына көптеген тарифтер, ақаулар шықты. Сондықтан өздеріңіздер көріп тұрсыз. Құбырдың тозуы
80%. Сондықтан қазіргі уақытта жұмыстар жүріп жатыр. Сондай-ақ және онда дәл осындай жұмыстар ауыз су құбырында, техникалық су құбырында да осындай жұмыстар жүріп жатыр. Шағын аудандарда жылу жүйесін жаңалау биыл шілде айында басталды. Межеленген мерзімнен бұрын жұмысты аяқтау мақсатында мамандар күшейтілген режимге ауысты. Айта кету керек, Ақтауда 2022 жылдан бері желісі тозған ықшам аудандарда жылу қазандығы орнатылды. Озық үлгідегі технология орталықтандырылған құбыр арқылы көпқабатты үйлерге жылу беруін автоматты түрде реттеп отырды. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Алматы телеарнасы. Алматыдағы 21 жекеменшік оқу орталығында 650 бала қосымша инклюзивті біліммен қамтылған. Оған жергілікті бюджеттен 480 миллион теңге бөлініпті. Бұл туралы қала әкімі Ерболат Досаев шаһардың инклюзивті ортасын дамыту жөніндегі кеңестің екінші отырысында айтты. Басқосу барысында инклюзивті Алматы тұжырымдамасын әзірлеу, инклюзивті білім беруді дамыту, ерекше қажеттілігі бар адамдарды әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері қарастырылды. Тақырып тәріптесім Гүлмарал Изатқызы жалғастырады. Алматыда инклюзивті ортаны дамыту тұжырымдамасы талқыланды. Маңызды іс-шараға ерекше қажеттілігі бар адамдардың мүддесін қорғайтын қоғамдық бірлестіктердің басшылары, қоғамдық кеңес мүшелері мен мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Кездесу барысында қала әкімі инклюзивті орта құру әкімдік пен азаматтық қоғамды біріктіруші миссия дегенді тілге тиек етіп, осы бағытта атқарылған біраз шаруаны тізіп шықты. Бүгінгі бар адамдарды қоса алғанда барлық азаматтар үшін медициналық қызметтердің сапасы мен қолжетімділігін арттыруға бағытталған Алматы қаласы медициналық санитарлық алғашқы көмектің бірыңғай стандарты бағдарламасы қабылданды. Бұл бағдарламаның маңызды бөлігі денсаулық сақтау жүйесі инфрақұрылымын қолжетімділігін қамтамасыз ететін емханаларда инклюзивті орта құру болып табылады. Сондай ақ отырыс барысында мегаполис әкімінің инклюзия мәселесі жөніндегі штаттан тыс кеңесшісі Қасиет Омарова инклюзивті Алматы бағдарламасының тұжырымдамасын әзірлеу туралы айтты. Ал оны жүзеге асыру үшін жобалық кеңсе құруды, сондай ақ кедергісіз құрылыс орталығы, цифрлық инклюзия бөлімі және басқа да жаңа құрылымдар құру қажет деді. Қала басшысы да ұсынылған бастамаларды бірден қолдады. Бұл мәселеге қатысты сұрақ көп, бәрін кезең-кезеңімен шешуге тырысамыз. Жайлы инклюзивті орта құру үшін кеңес мүшелері жиын барысында бірқатар ұсыныс айтты. Қала әкімі айтылған жобалардың мегаполисте жүзеге асуына қолдау көрсетіледі деді. Отырыста ерекше қажеттілігі бар балаларға білім беру мәселесі де қаралды. Алматы қаласы білім басқармасының мәліметінше, былтырғы оқу жылында балабақшаларда, мектептерде және колледждерде инклюзивті біліммен 4663 бала қамтылған. Инклюзивті білім беруде ведомствоаралық өзара іс-қимылды күшейтіп, педагогикалық кадрлардың әлеуетін нығайту қажет. Балалармен жұмыс істейтін психологтардың да жұмысына мән берген абзал. Балаларды барынша оқумен қамтып, қоғамға белсене араласуына күш салу бізге міндет. Жиында ерекше қажеттілігі бар азаматтардың өмір сүру сапасын жақсарту және әлеуметтік қолдау мәселесі де қалыс қалмады. Қала әкімінің тапсырмасымен 288 адамды жеке инновациялық қымбат техникалық оңалту құралдарымен қамтамасыз ету жұмыстары жалғасып жатыр. Мобильділікті арттыру үшін биыл инватакси саны 100 көлікке дейін артты. Сондай ақ шығармашылық қабілеттер мен әлеуметтендіруді дамыту мақсатында әлеуметтік интеграция орталығы ашылды. Санаторлық курорттық ұйымдардың тізімі де екі есе көбейіп, жұмысқа орналастыру бағытындағы әрекеттер жалғасып жатыр. Гүлмарал Изатқызы, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Елде жаңа оқу маусымы басталуға жақын, бірақ Қызылорда облысындағы бір қатар білім ұясы қыркүйекке дайын емес. Себебі мектептерде күрделі жөнде жұмысы кешеуілдеп тұр. Облыс орталығында да бірнеше оқу ордасы межелі уақытта қолданысқа берілмеуі мүмкін. Көпшілік көтерген мәселеге парламент мәжілісінің депутаттары құлақ түріп жөнде жұмыстарын көзбен көрді. Мысалы, өңірдегі нөмірі 211 орта мектептің іргетасы 35 жыл бұрын қаланған. Нысанға содан бері жөнде жүргізілмеді. Үш қабатты ғимаратта 860 бала білім алады. Осы тұста айта кетейік, жергілікті әкімдік барлық мердігер мекемеге мектептерді 25 тамызға дейін тапсыру талабын қойды. 70 адам жұмыс істеп отыр. Неге 100-ге дейін, 140-қа дейін көтеріп көтермеске деген осындай талап қойдық тезірек. Егер бітірмей қалған жағдайдың өзінде, мысалы, сондай бір мәселелер туып отырса, көрші мектептерге де жұмыс істетуге мектеп басшысымен екінші планның жоспардың болуын атап өттік дегендей.
Ал Алматыдағы Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінде 9 қабатты жатақхананың құрылысы басталды. Заманауи үлгіде 450 орынға жасақталатын нысан келер жыл аяқталмақ. Ғимарат маңынан студенттерге арналған медициналық орталық салуда қарастырылыпты. Айта кетейік, білім ордасының аумағында бұған дейінде бірқатар жөндеу жаңғырту жұмыстары жүргізілген. Нәтижесінде іші сырты толық жаңарған 300 бөлме қолданысқа берілді. Мемлекет башсымыз әрғашанда осы жатақхананың тапшылығы туралы мәселені көтеріп айтып жатады. Елімізде болып жатқан жағдайды бәрімізде білеміз. Өңірлерден келген студенттер жатақханаға қол жетпей, хостелде жүріп, сол проблема бізде бар. Енді сол келесі жылға дейін күтеміз, ашылып, тағы да сол 450 студентіміз пана табады деген үміттеміз. Алматыда төтенше жағдайлар министрлігінің бастамасымен суда жүзудің ережелері таныстырылды. Іс-шара барысында құтқарушылар жасөспірімдермен балаларға сақтау керек қатаң қағидаларды түсіндірді. Айта кетейік, шомылу маусымы басталғалы бері судағы қауіпсіздік және келеңсіз жағдайлардың алдын алу шаралары белсенді түрде жүзеге асып жатыр. Шомылу маусымы басталғаннан бері Алматы қаласының су айдындарында жасөспірімдердің өлімі тіркелген жоқ, төтенше жағдайлар тіркелген жоқ. Ал енді Қазақстан Республикасы бойынша айтып кетсек, 100-ден аса адамдар суға батты, оның 40-ына жуық кішкентай балалар болып шықты. Құтқарушылардың сөзінше, судағы қайғылы жағдайлардың 80% шомылуға арналмаған жерлерде болады. Сондықтан арнайы белгілермен көрсетілген аймақта ғана жүзу керек. Мамандар осын ескертеді. Правилам поведения на воде. Суға түсу кезінде жүзуге арналған құралдар мен шеңберлерді өзіңізбен алып жүргеніңіз дұрыс. Сондай-ақ бейтаныс жерлерде жүзуден аулақ болыңыз. Егер көз алдыңызда батып бара жатқан адамды байқасаңыз, құтқарушыларға бірінші болып ескертуге тырысыңыз. Әзірге айтарымыз осы, кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.